Сәлеметсіздер ме? Мінекей біздің орталығымызда Шолпан апайымыз. Бұл нешінші күн массаж алып жатқанымыз? 10-шы күн, 11-ші күн, е? Бұл кісі сахар деген диагнозбен келген. Инсулин қабылдап жүресіз, е? Қабылдап жүресіз, қанша жыл болды қабылдап? 12 жыл. 12 жыл инсулин қабылдап? Инсулин заменяющий. Дәрісі ма? Дәрісін алып. Дәрісін алып. Бізге келген кезде қандай состояниеда болдыңыз? Әлсіз, өз-өзім жаңағыдай дірілдейтін неде, соны уақытысында өлшеп, дәрілерін ішіп, сөйтіп жүргенсіз, е? Бізде 10 күн массаж алғаннан кейін қандай қазір өзгеріс бар? Қазір енді инсулинді тастадым. 10 күннен бері ешқандай дәрі де ештеңе қабылдамай. Бірақ та енді 5 күннен кейін жақсы болдым десем болады. Қорқыныш, дірілдеу дегендерден жоқ болды. Қазір ұйқым жақсы, бір жақсы еді. Аяғым ісіп, жаурап тұратын аяқ, қолым басы, ұйыған сияқты ол жоқ, өте жақсы. Өзімде өте жақсы сергек сезімі. Яғни ешқандай жалбы жоқ? Жалбы жоқ, қазір жақсы. Бұрын кіші дәретке шығу түнде деген? Түнде маза алатын, қазір сол күні келген кезде осы апталарда жоқ. Жоқ, не тұрмаймын. В общем, түнімен ұйықтап та қазір таңғы тұрмаймын. Көрдіңіздер ма? Дені сау адам негізі түнде басы жастыққа тие салысымен таңертең, бірақ түнде кіші дәретке шығудың керегі жоқ негізі. Сосын кейін шықпау керек. Содан кейін жаңа ешқандай қорқыныш үрей болмау керек, е? Аппетит нормально. Жақсы аппетит айтқан. Көңіл күй сабырлы, бәрі бір қалыпты. Сосын болды, өзіңізді жақсы сезінесіз, жеңіл, еркін, е? Сізде тағы жаңа не айттыңыз? Жаңа мен запрет қылған тамақтардың бәрін қалай ұстадыңыз енді? Ой, қиындықпен ұстадым, шыны керек әлгі. Көзімен көріп жеп қалған затты, жегінге бағынса бір кішкентай бала сияқты. Қазір соны өз-өзімді мынандай іштей, стержен дейді ғой. Внутренний стерженмен өз-өзімді не қылып болмайды, оны өзім үшін емімге келдім ғой, осыны ұстауым керек. Мен енді өзім ойлаймын, мына өзіміздің қазір медицинаның несімен де емделіп көрдім, сіздікіне деп тәуба деп келіп, осыны көзім жетіп отыр негізі. Жақсы болады екен деп ем берді, өте қолданып жатырмыз ғой. Аяқты жылы суға қыздырға, былай ішіп тамақтан кейін де спорт несінде үлкен себеп береді. Көмегін береді. Ембердің аяқ қолымыздың жылытқаннан кейін мына ұйыған, суған деген дүние кетіп жатыр. Денеміздегі қаншама ісік болған келген кезімен қазір шыны керек. Көрініп тұр, бет-аузыңызда ісік қайтқан, көзіңіз кішкене жанып. Негізінде біз емдеп жатқан жоқпыз, бұл кісі өзін-өзі емдеп жатыр. Өйткені 80% адамның өзі қолында. Күнделікті сол жаңағы ауруды әкеп соққан фактор, яғни себептермен күресу керек. Ол себеп күнделікті өзінің факторы. Уақытылы ұйықтау, дұрыс тамақтану, көңіл күйді бір қалыпты ұстап жүру, содан кейін өзінің денсаулығына уақыт бөліп, кішкене болса да денені қыздыру бір әрекеттерге, оны істеп жүрсіз ғой. Осының бәрін бірге бір орындаған кезде адамның өзін-өзі емдейтін қуаты күшейеді и толығымен айығып шығады. Біздің істейтініміз, мен өзім мастер ретінде, тек қана массаж. Осы себепті нүктенің массажын жасап беремін, қалғаны сол менің кеңесін тыңдайды, сөйтіп көптеген осы кісі сияқты диагноздар кісілер жазылып жатыр. Ал егер осыны істемесе, жаңағы 80% өзі қолында істейтін факторлар қайтадан кері процесс орындамаса, өзінің ерік-жігері жетпесе, жалқаулығы ананы жеңе алмаса, аурумен күресем деген ой болмаса, әрине ешқандай нәтиже шықпайды. Содан кейін мына жерде айтатыным, ешқандай дәрігер, ешқандай дәрі ешкім емдемейді. Адамды емдейтін тек өздеріңізде. Өз ауруларыңызды өздеріңіз емдеңіздер. Осы себепті нүкте массажын үйреніп алыңыздар. Сосын күресеміз. Әрине енді. Міне күресіп, өзінің ауруын емдеп алған кісі. 10 күнде осы нәтиже беріп тұрса, жаңағы бір ай деп отырсыз, соған өзімді басым келіп отырмын ғой, өзім жаным үшін. Мен негізі бұл кісіге бір ай деген, бұл кісі 5 күннің ішінде нәтиже көрді. 5 күнде кішкене обострение болған, одан кейін болды. Сізде ешқандай жайсыздық жоқ, е? Жоқ, қазір өте жақсымын, енді сол осылай ары қарай себеп өткеннің несін осы бір ай деген емін қабылдап, одан кейін сол дәріде тасып қылдым ба, тіпті ішпейтіндей осындай халге жетсем екен деп сол бір арман. Халыққа не айтасың? Енді себептің орталық деген өте жақсы
не екенін Қытай медицинасы болса да, қай медицина болса да, әр адам өзі жаны үшін, тәні үшін келеді деп ойлаймын. Сондықтан келіп емделгенге өте жақсы жер, жақсы ашылған. Енді Қытай өзінің үшінші медицинасы ретінде қабылданса да, өте жақсы болатын ем шара. Көзіміз жетіп отыр. Сондықтан ойлаймын, әр адам өзінің осы жер бетін басып жүру, жақсы өмір сүру, жақсы өзін сезіну өзінің әркімнің қолында деп ойлаймын. Иә, әркім өзінің қолында, дұрыс айтасыз.